Микрофон алдында жастар. Қаламызда жас журналистер арасындағы жыл сайынғы дәстүрлі байқау өтті. Тілшілік мамандыққа бойлаған сайыскерлер түрлі медиа жанрлар бойынша өздерін бағын сынады. Сөйлейтін микрофон байқауы балалар мен жасөспірімдер сарайындағы журналистика секциясының жетекшілері бастамасымен ұйымдастыруымен өткізілуде. Жеткіншектер арасында тілші болуға талаптанғандарды ынталандыратын қалалық байқауды өткізуді маңызы жоғары дейді шараны ұйымдастырушылар. Бұл жұмыс барысында журналистика үйірмесіндегі талапты жастарында біршама еңбек етіп ізденген анық. Сайысты өткізуге жауапты педагог айтуынша, байқау бағдарламасын әзірлеп өткізуге бір айдан астам уақыт жұмсалған және бұл істе журналистика үйірмесінің шәкірттері үйлесімді жұмыс атқарды дейді. Оқушылар сарайында журналистика секциясының іскерлік еткеніне бірер жылын жүзі болды. Міне сол секциядағы оқушылармен бірлесіп сөйлейтін микрофон байқауының форматын сайыскерлерге қойылар сауалдарды бірге қарастырып талқылаймыз. Біздің байқау екі кезеңмен өткізіледі. Сөйлейтін микрофон байқауының бірінші кезеңінде байқауға қатысушылар өздері жайлы бейнероликтер түсіріп, әртүрлі тақырыптарда жазылған эсселерін жолдайды. Сайыскерлерді тележурналист рөлінде сынап көруге де екпін салынады. Сайып келгенде байқаудың алғашқы кезеңінде 52 үміткер еңбектерін жолдап, екінші кезеңге 26 сайыскер іріктеліп алынды. Жасөспірімдердің тілшілік қарымын, шығармашылығын бағалайтын қазылар қатарында журналистика саласының тәжірибелі өкілдері бар дейді. Ал жеңімпаздар 5 номинация бойынша анықталды. Атап өтсек, үздік репортер, интервьюер, жүргізуші, эрудит және үздік эссе, бейнеролик бағытында жүлдегерлер іріктелді. Біз бұл конкурсты бір айдай жасадық. Барлық сабаққа келген сайын осы конкурс жайлы сөйлеп, осы конкурстың қандай этаптарын болатын ойластырып жасадық. Маған журналистика ұнайды. Өскенде мен өзім журналист болғым келеді. Осы журналистика саласында өзім қызығушылық танытып, өзім осы секция жайлы біліп, осы жерге келдім. Тілші боламын деген жасөспірімдердің шығармашылық қарым қабілетін ашуға септігін тигізер журналистика үйірмесіндегі шәкірттер оқушылар сарайында өткен осындай байқау түрлі шаралар жайында мақала жазып, оларды әлеуметтік желілерде жариялауда екен. Сөйлейтін микрофон байқауы да Қарағандыда балалар журналистикасын дамуына серпін беруде. Бақыт Күлматова, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.